Қонаев қаласының тұрғындары Конституция күнін тойлауды бастап кетті. Бүгін қаламызда ата заңы майбыным атты мерекелік жиын өтті. Әсемән мен тәттіке жиналған қауымға мерекелік көңіл-күй сыйлап, құлақ құрышын қандырды. Атазанымызды ұлықтаған жиында алғашқы болып облыс әкімі сөз алды. Ол Конституция азаматтарының құқығы мен бостандығын қуатты мемлекетіміздің егемендігі мен бүтіндігін сақтайтын темірқазық екендігін атап өтті. Бүкіл халықтық референдумда қабылданған Конституциямыз жаңа сипаттағы Қазақстанның елдік іргетасын қалады. Осы жылдар ішінде Қазақстан тәуелсіздік мемлекет ретінде орнықты, дүние жүзінде өзінің лайықты орнын алды. 22 жылы Конституциямыз заман талабына сай қайта жаңғырды. Бұл маңызды саяси қадам Қазақстан тарихында жаңа дәуір басталғанын айқындады. Жиын барысында өңірдің бірқатар қоғам қайраткерлері Алматы облысының құрметті азаматы атағына ие болды. Олардың арасында белгілі журналист, мәдениет саласының үздігі, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының лауреаты Қанат Тәкебаев бар. 20 жылдан астам уақыт журналистика саласына өз үлесін қосып келе жатқан тұлға алғашқы еңбек жолын аудандық газеттен бастап, кейін республикалық Парасат журналында жалғастырған. Көптеген еңбегім үшін еленіп, бағаланғанында жоғары мәртебе деп санаймын. Халқымыз қашанда ата заңымыздың аясында осындай қуаныш пен шаттықты қошеметпен қол соғып тұрып қарсы алып, мерейлі мерекені осылайша аспандатып атай берсін дегім келеді. Айта кету керек, өңірде Конституция күніне орай бұдан басқа да бірнеше ауқымды шара жоспарланған. Мысалы, Есік қаласының 120 тұрғынына сатып алу құқығынсыз жалға беретін баспана кілті табысталмақ. Мөлдір Жақан, Қанат Кезбаев, Астана Таймс, Алматы облысынан.